يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا وصلشي پیغمبر بس ساغان өз әмірімізден осы рухты, яғни Құранды уахи еттік дейді. Бойымыздағы рух тек қана тәнімізді тірілтіп, Аллаға қарай жол бастай алмай тұр. Сонда Құран ғана жанымызды тірілтетін рух деп айтып отырды Аллах Тағала. Мә кунта тәдри мәл китабу уәл иман. Сен кітаптың не екенін, иманның не екенін білмеген едің дейді. Қараңыздар, қалай түскен бұл Құран? 57-ші аятында айтып отыр. Юнус сүресінің Құл би фадлиллахи ва би рахматихи. Айт, ей пайғамбар адамдарға айт, бұл Құран Алла Тағаланың кеңшілігі себепті ғана түскен, Алла Тағаланың рахымы себепті ғана түскен дейді. Фа би зәлика фалиафруху. Міне, қуанғысы келетін адамдар болса, осы Құран мен қуансын дейді. Осы Құранның Алланың рахымымен, кеңшілігімен түскені үшін қуансын дейді. Жылап тұрып қуансын дейді. Егер бұл Құран түспегенде не болар еді деп жағдайымыз. Хуа хойру мимма яжмағун. Ол адамдардың осы дүниедегі күллі жиған нәрселерінен, дүния ой ғылымдар, яғни осы дүниеде адам қандай нәрсеге қол жеткізген болса, білімі қандай нәрсеге жеткен болса да, сол күллі жиған нәрселерінен хайырлы, артық дейді бұл кітап. Олай болса, құрметті жамағат, біз екі маңызды қуаныштың арасында өмір сүру керекпіз. Бірінші қуаныш Алла Тағаланың бізді тура жолға салғаны. Міне, осы нәрсе, бұл нәрсе есімізге түскен кезде, кезінде адасып жүріп, Алла Тағала бізді тура жолға салғаны есімізге түскен сайын, біз өте ерекше дәрежеде қуану керекпіз. Өте ерекше дәрежеде қуану керекпіз. Не сол қуаныш біздің бойымызды билесе, біздің мал мүлкімізге, тәнімізге қандай да бір Алла Тағала тарапынан нұқсан бір сынақтар кеп қалған кезде, ол нәрселер бізді мұңайта алмайды. Өйткені бізде негізгі қуаныш тура жол деген нәрсе бар. Екінші қуанышымыз ол осы қасиетті Құранды түсіргені. Ол Құранға деген қуанышымыз біздің өте қатты болу керек. Иманымыз осы қуаныштан рахат табу керек та. Міне осы екі қуаныштың арасында егер де біз өмір сүрсек, мына дүниенің күллі сынақтары біз үшін бір маса шаққандай, немесе бір тікен кіргендей ғана болатын шығар. Ал егер де бұл екі қуаныш бізді билемесе, онда бұл дүниеде бізді кез келген ұсақ нәрсеге дейін көңілімізді түсіретін әлсіз адам боламыз. Маса шақса да соған ренжіп, масаны әңгіме қып отырамыз бір оның үйді, мысалы. Біреудің жағы сөзін көтере алмайтын, шай үстінде соны әңгіме қылатын, сондай бір жүректе иман бар, қазір бес уақыт намаз оқимыз, алайда халіміз сондай болады да. Қашан біз сондай ренжи беретін, көңіліміз түсе беретін, қапа бола беретін халден айғамыз, қашан осы екі қуаныштың арасында өмір сүруді бастасақ.